Димаштың Астанадағы концертінің екінші күніне 50 елден 9000 турист келеді. Олардың көбі Азия, Европа, Африка және Америкадан. Еске салсақ, шоу 13 және 14 қыркүйекте Астанада аренада өтеді. Әуелде ол бір күнге жоспарланған еді, бірақ билеттер небәрі 3-4 тәулікте сатылып кетті. Орын алып үлгермегендер көп. Сондықтан тағы бір күн концерт беруге шешім қабылданды. Бұл туралы әнші өз парақшасында жазған.